Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар! Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының абонементтер бөлімі назарларыңызға бір кітаптың портреті жобасы аясында Ілияс Жансүгіровтің «Құлагер» поэмасына арналған бейнероликті ұсынады. Ілияс Жансүгіров – ақын, драмашы, прозашы. Оның поэзиясы ұлттық әдебиеттің классикалық байлығының қатарына жатады. Қазақ әдебиетінің негізін қалаушылардың бірі. Ілияс Жансүгіровтің шығармашылығы көп қырлы, алуан сырлы. Ол поэзия, проза, драма саласында өнімді еңбектеніп, өзіндік қолтаңбасы айқын көркем шығармалардың маржан шоғырын дүниеге келтірген құнарлы да тегеурінді қаламгер. Оның шығармаларына арқау болған тақырып өрістері де алуан түрлі. Қандай тақырыпқа қалам тербесе де, ел қамы, халық тағдыры, ұлттың болмыс қасиеті оның шығармаларының алтын арқауы. Оның қаламынан туған күй, дала, күйші, құлагер сияқты 15-ке жуық көлемді поэма қазақ поэзиясының інжу маржаны болып табылады. Қаламгер әдебиет сыны мен аударма саласында да өнімді еңбектенді. Александр Пушкиннің көптеген өлеңдеріне қоса Евгений Онегин романын қазақ тіліне алғаш рет толық аударды. Сондай-ақ Лермонтовтың, Горкийдің, Некрасовтың, Маяковскийдің көптеген шығармаларын қазақ тіліне тәржімалады. Ілияс Жансүгіровтің ақындығын бағалаған жұрт оны Абайдан кейінгі сөз сұлуының шебері деп жүрді. Біреу жетісу суреттерін, енді бір қатар әдебиетшілер күй, күйші шығармаларын шоқтығы биік туындысы деп қараса, кейбіреулер үшін дастандарынан құлагердің алдына түсетін қиссасы жоқ. Құлагер – қазақ халқының әйгілі өнерпазы, ардагер, ұлы Ақан серінің өміріне арналған. Ақан сері 19-шы ғасырдағы қазақ елінің рухани мәдениетінің тарихынан елеулі орын алатын белгілі өнер қайраткері. Ол дарынды композитор, ақын, әнші. Өзі өмір сүрген заманның әр қилы мәселелерін айқын өнер тілімен көрсете білген, оның әдеби, музыкалық, әншілік еңбектері жайлы көптеген ғылыми зерттеулер бар. Ақын бас кейіпкер өмірін бейнелегенде поэма жанрының шеңберінен аспай, осы жанрдың адам образын мүсіндеудегі көркемдік мүмкіншілігін белгілі дәрежеде ұтымды пайдалана білген. Ол ең алдымен оқырман қауымды Ақан серімен біраз таныстырып өтеді. Бұл ретте ақын Ақан серіге кең көлемді мінездеме берген. Сол мінездеме арқылы Ақан серінің ұнамды тұлғасы анықтала бастайды. Әңірілі жер соғары аяғы тек, түлкі төс тазып түзе ителіншек. Шашақты шақпақ етті ала тұршық, құндыздық қалай біткен құйрық қадырған. Нағыз тұршы бенің өз екен, алтынан ұмтылғанда, аңқытылмас артынан жөнелгенде, жетпес шылқы. Ақандай серіге серік болған өрен жүйірікке, ұлы жүнгір астың үстінде дүйім халықтың алдында жасалған қастандық Ілиястың өзегіне шоқ тастамай қоймаған. Сүйген жар сенген достан жақын жылқы, білген жан бекер демес аттың жайын деп жырлаған ақынның құлагерге келу себебі де осы болса керек. Адуынды ақын мен қанатты тұлпардың өмір жолы бір тағдырдың бойында тоғысуы, екеуінің қимас серікке айналуы, ақырында аянышты халдері алабұртқан көңілді одан бетер астан кестен етеді.
Ильяс айтылса, міндетті түрде елдің аузына құлагер ілінеді. Құлагер айтылған жерде кейде ақаннан бұрын Ильяс жұрттың көкейіне оралады. Ол сүлей сөз бен сұлу жырдың сәйгілігі еді. Оның ажалы өзі жырлаған құлагердің өліміне тым ұқсас болып шықты. Дуды жарған дарыны мен трагедиясына сай қалың елі Ильяс ақынды құлагер ақын, жыр құлагері атап кетті. Қазақтың көрнекті ақыны Сәкен Иманасов ағамыз ұлы дала төсінде құлагерден де өткен өрен жүйрік жылқылар болған, бірақ құлагердің дақпырты мен даңқы мүлдем өзгеше. Оны жырымен аспандағы жұлдызды ұйытқан қазақтың қос бірдей ақыны Ақан мен Ильяс өлеңіне арқау етті. Сондықтан құланың өзге күліктерден киесі артып, айбыны асқақтап, халықтың жадында символдық нышанға айнала берді деген еді. Ер қанатына айналған атқа халық ерекше мән берген. Поэма тек жүйрік тұлпарға ғана арналмаған. Мұнда ақынның ауыр жан күйзелісі, терең тебіренісі, көкірегін кернеген қайғы мұңы бар. Бұл туындыны оқыған адам баласы құлагер поэмасын шын мәнінде поэзияның сұлу сарайы, Ильяс Жансүгіров шығармашылығының биік шыңы екеніне көзі жетеді. Бауырында оқ жетпестің бір шоққайым, жүреді сонда сере келіп дайым. Ілулі сол қайыңда тұрған қубас, қобыздай ызылдар жел соққан сайын. Қайыңның қасына кеп жүрген сере, байлаулы құлагердің тұрған жері, сол жерде тәуіп қылып оқта текте, кетпейді осарадан сонан бері.